біріншіден жемқорлыққа қарсы күрес қызметінің ақпаратына сәйкес соңғы 5 жылда ктж қтж және оған бағынышты мекемелердің жүз отыз алты қылмыстық іс тіркеліп елу адам сотталған пара алу фактісі жетпіс пайыз ұрлық он ал қалғаны қылмыс актіге қол қою жұмысқа қабылдау вагондар мен жүк тепловоздарын беруге байланысты болған тиімсіз басқару салдарынан саланың әбден тозығы жеткен екіншіден жүк тасымалдау мәселесі қолданыстағы вагондардың жолдан шығу оқиғаларының көбеюіне өз әсерін тигізуде теміржолда екі мың жылы мың он бес оқиға тіркелсе оның тоғызы қақтығыс пен жолдан шығып кету және адам өліміне алып келген бүгінгі таңда қтж тарапынан тауарларды экспортқа және импортқа тасымалдау үшін жүк тасымалдау жоспарын түрлі сылтаулармен кешіктіріп келісу кәсіпкерлерден әр вагонды келіскен үшін пара алу үрдіске айналған жоспардың келісімінсіз ешкім вагонды жүргізе алмайды бұл әдейі жасалып отырған жемқорлық тетіктері деп білем. мысалы қазіргі таңда қазақстанның астық өңдеушілер одағы қыркүйекте қыркүйек айында тәулігіне жетпіс тонна немесе айына екі миллион тонна астық тасу жоспарын беріп отыр ал қтж бұл жоспарды да орындай алмайды себебі 25 жылда теміржол инфрақұрылымының өткізу қабілеті 1 миллион тонна ғана осының салдарынан ішкі тасымалдау мәселесі қозғалыссыз тұр үшінші мәселе 2020 жылды жылы ұлттық тасымалдаушының жұмысына аудиторлық тексеру жүргізілген тексеру есебінде 5 жылда қтж шығын үрдісі байқалады яғни бес жылда көрсетілген сомасы алты миллиард теңге яғни бұл дебиттік сәлдосы теріс бұл тек қана шығын әкеліп отырған бір ұжым болып отыр сондықтан президенттің қазақстан халқына жолдауында көтерген қазақстан темір жолы компаниясы толыққанды транзиттік логистикалық корпорация болуы қажет